Dürkürüp turgan köktemde, sirkirip nösör tökkünde, kürkürüp jatkan buluttu nayzağay şanşıp ötkünde, esiñe meni algaysın. Kazbavur bulttar mañganda, ormanga jazda barganda, armanda meni, armanda, oñaşa jalğız kalganda, esiñe meni algaysın. Ağıyık akının öz dausı. Öleңдері қаншалықты ешкімге ұқсамайтын поэзия болса, саңқылдаған дауысы да соншалықты тұнық, соншалықты ерекше. Қанша оқысақ та, қайыра тыңдасақ та ешбір жалықтырмайтын бұл дауыс иесі біз үшін күн сайын биіктеп, күн сайын асқақтап барады. Арма көрермен, Алматы телеарнасының эфирінде Сәуле ғұмыр бағдарламасы. Біздің бүгінгі хабарымыз ғасыр ақыны, биыл 90 жылдық мерейтойы ел көлемінде атап өтіліп жатқан ағиық ақын Мұқағали Мақатаевқа арналады. Мұқағали Мақатаев туралы естеліктер бұған дейін де сан мәрте айтылды, қазір де айтылып жатыр. Бірақ біз бүгінгі хабарымызда ағиық ақын атамыздың бұған дейін айтылмаған қырлары, жаңа бір тың дүниелер айтылса дейміз. Бүгін студиямызға Мұқағали атамыздың ұрпағы және ақын атамыздың көзі тірісінде жақсы көріп жақын тұтқан жандары және рухтас інілер келіп отыр. Қош келдіңіздер. Алғашқы сауалды Мұқағали атамызды жас бозбала шағынан білетін көршісі, бірге көрші тұрған және туысы Бисара апамызға қойсам деп отырмын. Бисара апа, сіз Мұқағали атамызбен көрші тұрдыңыз, иә? Туыстығыңыз бар. Мен Мұқағали ағамен 47 жылдан көрші тұрдым. Ол кезде мен бірінші класқа барғанда жоқпын. Енді Мұқағали ағаның семьясы сондай бір қонақжай керемет адамдар болды. Бұл кісінің мен ана тиін әжесінде, Нағиман апасында бәрін көрдім. Менімен бірге оқыған Көрпеш деген інісі, Тоқтарбай деген ағалары бар, інісі бар еді. Мұқағали аға сол кезде, біз ол кезде ол үйге неге барамыз, кішкентаймыз. Ертеде мына сіріңке деген жоқ от жағуға. Сонда тиін әже өте оқыпты. Сонан кейін шаруа қойғысы, отты түнімен көңді қалап қояды темір пешке. Содан барып ана барлық көршілер сол кісілердің үйінен от аламыз. Және де жылы сумен жуыну үшін қазандағы судан алып кетеміз. Сол кезде Мұқағали аға көбінше мен ол кісіні көретінім үлкен-үлкен кітаптары бар. Таңғаламыз сонда бұл кітап қайдан келеді, оның сырты да неше түрлі, соны оқып жатады. Сонан кейін бұл кісінің адамға деген мейірімі, шапағаты керемет. Сондай балажан, оның кейін туысқан жыл ешкімді ренжітпейді. Кейтіндай қолың бір нәрсені көтер алмай жасаң, соны көтерісіп көмектесіп жүретін сондай бір керемет жақсы адам енді. Бисара апа, сіз Мұқағали ағамызбен Лашын анамыз шаңырақ көтергенде көзіңіз көрді, куә болдыңыз. Көзім көрді. Мен өзі арғы көрші ауылдың қызымын. Мұқағали аға бір жағынан маған жезе боп келеді, бір жағынан жаңағы менің әкпемнің қайнысы боп келеді. Сонда Лашын әкпемді той жасап, бұл кісілер бар жердің қызы ұзатты. Сонда алып келгенін білем. Мұнан кейін Лашын әкпем бізді бастауыш класта оқытты. Соны білем. Тойларын жасап алып келді. Кейін Мұқағали аға радио корпорациясына жұмысқа кетті. Сол кісінің дауысын естігенде бәріміз шулап далаға шығамыз. Сөйлеп тұрған Алматы дегенде Мұқағали ағаның дауысының өзі керемет қой енді. Ол кісінің дауысындай дауыс жоқ. Лашын әкпем екеуі қосылып ән айтқанда домбырамен. Енді оны айта алмаймын мен мысалы. Әнді де жақсы айтады. Әнді де жақсы айтады. Енді өнерлерден мығым, өте балажан. Оның үстіне Мұқағали ағаның туыстары өте көп. Әкесінің інілері, бірге туғандар. Соның бәріне қамқор болды ғой. Кейін Алматыға кеткенде барлық туыстарын көшіріп, соның барлығына қамқор болып, бәрінің бас аяғын жинап жүрген осы Мұқағали аға мен Лашын. Өте бауырмал еді дейсіз. Бауырмал. Оның кейін ауылға барған кезде Мұқағали ағаның әкесі өзі Сүлеймен деген кісі соғысқа кеткен. Соның несіне құрдастарының әрқайсына әлгі мәшинеге мініп өйтіп таңданбайды бұл кісі. Жаяу жүріп әрқайсысына кіріп сәлемін беріп шайын ішпесе соларды құшақтап амандасып сөйтіп кетеді. Құрметті ағалар, жаңа хабарымыздың басында айтып кеттік. Барлығыңызда Мұқағали ағамызды көздеріңіз көрді, жанында жүріп жақсы араластыңыздар.
Sizlerden bәріңізге ортак сұрақ қойғым келіп отыр. Сіздердің алғашқы таныстықтарыңыз, алғашқы кездесулеріңіз қалай болған еді? Осы жөнінде айтып отырсақ. Стақан аға, сізді бүкіл ел кәсіпкер, құрылысшы ретінде жақсы біледі. Мұқағали ағамыз әдебиет саласында жүрді. Екеуіңіз қалай кездесіп жүрсіздер? 59 жыл таныстым бұл кісімен. Ано досы бар еді бір, мен жездем, туған жездем досы Нұрсапа дегеніңіз. Сол қайтыс болып, bir iki balası yetim kalıp, sonra bir internetka ornlaştır gelip oldu. Sonra da hepkem Mukagali kabar dedi. O kısıkı bağırıp edim, beni keremet kabıldadı. Ülken keremet bir sırbay mayonun tüken kısı kudretti demedi. So kısıkı bağırdım, kabinetine apardım. Bir kabarıp oturup, Mukan nasıl davet etti ona kısıkı, benim bana balalarda imdastırmasam bulmaydı. Boynuma karız bulat, bunu balılar da internet kaçırdı, oyanın ulaştığı gerekti. Anakısı bir keremet adam ekin, öz altta telefon ben yarım asıp, her yerge uzmandap, alay bulay deyip, altında bargan biz köpçüden, yolumuz bolmagan. Sütü ötürüdü, bakan, sakımı ketpeymiş şuradan, casap beriniz deyip. Sonra bir yerge uzmanda daydı, sonra yolu boldav deyim. O kısı dötürü göp durup, ökümüzün kasımıza gelip, kandı bir kuanganday bol, oy bay yolumuz boldu. Belençege varınız, sözürde ümdastır attım. Ökümüz yugurup vardık, buna internasyonel neydi neydin o gözde. Sonra kazılık alfara biydim bu oya. Dönü onu yanadan casalınganını bekin, sonra ona parı bir ümdar oranlaştırdık. Birden bir de yanadan mektep direktörü kişkine rencip, Sözcük ÇK'nın zavedüşü kısı tapsırma verdi, oranlaştır dep. Sonra oranlaştıp gelip, sonra bir karay ömrümüz olsa Almat'ta birge olduk. Dem tüz, das bulduk. Kay yerge, canı, önköy yazıvçılar, rakınlar, sonlarımın jinal balatın, yeni şakıratın, kele koy dep. Birge var, birge jürdük. Tümen baymenin, Kadır, dostum degen dostumuz buldu. Özümüzün yerini balası, bıltır kayıtsız bakıp etti de. Sonlarımın birge ömür sürdüm. Keremet benim oyumda kalganı bir biyaz adam idi. Özünün denesini karasın, kapkanı krupni adam koyun bulayın. Bırak hanı iş ömür göp, közge, köz karası bulay, öte bir cumusak. Sonunda hazır resim alsam, şimdi medeniyet dedim bu anı. Artık söylemeydim. Yani adamga degen sözün özü bir cukbalı, sonunda bir adam özünü tartıp duratmadı. Sonunda birge ömür sürdük aynılayın. Bugün bizim elimizden bir kudrette talantı ülken, kumur ülken, bizge öde bir terbiye vergetin adam edi. Айтақын аға, жалпы Мұқағали атамыз туралы ел ішінде аңызға бергісіз әңгімелер өте көп. Енді сіздің айтатын естеліңізді тыңдасақ. Мұқан 49 жылдар оқып кеткен Нарынқолдағы шағын интернатта мен 65 жылдар оқыдым. Мұқан 60 жылдардың басында қызмет істеп кеткен Нарынқол аудандық советтік шекара газетінде сол мектепте оқып жүріп аудан бөлінгенде Баққожа Мұқа екеміз тілші бала болып, сол Мұқан істеген совет шекарада істеп жүріп, Мұқан туралы бәрімізді қаламгерлікке баулыған Әлнұр Мейірбек деген абыз қариямыз болған. Майдангер, запастағы майор, өзі жазушы. Сол арқылы Мұқан танып біліп, кейін жұлдыздың есінде ме жоқ па, интернациональный 129 20-ші пәтер деген іздеп кеп табыстық. Содан Мұқан 45 жыл ғұмыр кешті, мәңгілік өмірге аттанғанына 45 жыл болды, содан бері қарай Мұқанды білемін деп айтсам болды. Мұқан туралы айтатын, Мұқанға байланысты еңбек етіп жүрген бүгінгі студияда отырған азаматтар ғана емес, өте көп. Ең бірінші сыйласын жеңгем, Мұқанның артында қалған мұрасын реттеп, Бексұлтан, Баққожа, Сағат марқұм үшеуісіне бәрін қат-қат қып реттеп, алғашқы қолжазбаларын қолдарын ұстатқан лашын жеңгем екен. Мен онда Алматыда емеспін, Нарынқол ауданы газеттемін. Оны мен Баққожадан естідім.
Не деген оқыпты адам балашын жеңгеміз. Бәрін реттеп қойған қолымызға беріп, содан ары қарай баспаларға жаңа қолжазбалар өте бастады. Мұқаңның басқа ақындардан ерекшелігі неде? Қандай қасиеті бар еді? Бүгісіні Жұлдыздың бір жазғанда бар, бала кезімде Тоқаш Бердияров дегенді қарасақ ертіп барды, ертең ерте жуынып жатқанда арқасында Сталиннің суреті бар, иілсе Сталин тыр жиған бір жиғандай болады деп. Иә, алдында. Сол айтқандай, сол Тоқаш ағамызға бір кеудесін ұстап тұрып, «Ей, Тоқа, ол соғысқа қатысқан адам, бірақ құрдасындай сөйлейді». Бір елге барғанда, «Ей, Тоқа, жұрт мені сейіл серуен ғана құрып жүр» дейді ғой. Сандалбай, «Менің құдайым жүрегімде» дейді, жүрегін ұстаған есімде қапты. Сосын Қызыл империяның қылышынан қан тамып тұрғанда, Алла туралы, жаратушы иеміз туралы батыл өлең жазған бірақ ақын ол Мұқағали ағамыз. Тыңдап көрейік. Сатқыны мен сатпаймын дінімді мен, өлмейтұғын өшпейтін күнім білем, ал есімі жүрегім жұдырықтай жүрегімнің соққанын біліп жүрем. Мұхаммедтің үмбеті мұсылманмын, пайғамбарым қолдайды қысылған күн, алсын тағалам, ант етем, ант етемін ал есімін кеудемнен сұрған күн. Алла ақиқат, Аллаға сеніп өтем, адалдық пен ақиқат серге екен, адаспаймын, Аллама сеніп өтем, арамдыққа баспаймын, жолып өтем. Бүгісі тегін адам емес сияқты. Бесік басындағы жылан деген бір толғауын оқып отырғанда шешем марқым диванда жатып, қайта оқшы деді. Оқыдым. Нарынқолда ауданды кәсіпте жүрмін. Сенің мына Мұқағали ағаң тегін адам емес. Бұл осының бәрін өзі айтып тұрған жоқ. Бір құдіретті күш жебеп тұр сенің ағаңда. Соны Ораз ақын Асқар аға бір жерде жазды. Бір болжампаздық бар сияқты Мұқаңда. 30 жасында кездесуден шыққанда енді елдің бәрі романтик қыз балалар, ұл балалар соңынан дескен шығар, қызыққан шығар. Сонда шашымның санап 30-ында, шашымның санап әрағын, тілеуін тілеп баланың 30-дан асып барамын. Қозыдай көркем қарағым, телміріп несін қарадың деп жүріп кеткен сияқты. Өлеңі бар ғой. 35 жыл өмірді кезіп келем. Енді 35 бола ма? Сезіктенем де, 35 жасында айтады. Ал енді өмірден өтерден бір екі ай бұрын, өзімнің есебімде жасым биыл 40-тың бесеуінде, сарқылып өсегімде, есебімде ұйықтап кетсем жарар еді төсегімде. Ұйықтап кетті. Тағы бір жазбасы бар. Мен 20-шы ғасырдың адамымын ғой. Менің поэзиям, шығармашылығым 21-ші ғасырдың ұрпақтарымен сырлас, мұңдас етеді. Біз сол үшін сөйлеп отырмыз ғой. Осының бәрін қалай біліп кетті? Осы ерекшелігін біз кейде аңғарамыз, кейде аңғармаймыз. Әлемдік әдебиеттің бәрін тауысқан. Анау Еуропаның жаңағы айтқан Гетесінен, Байронынан, орыстың Пушкиндерінен солардан дәріс алған. Мына шығыстың өзіміз Фердоусидан, Сағдидан, жеті жұлдыздың бәрінен дәріс алған, қысқартып айтқанда. Сөйтіп келіп, оларға ұқсамай, Абайдың ғана салған жолын арғыртай жалғастырған адам. Онда жаңағы өзі айтып тұрған қазақтың қара өлеңінен артық дүниенің жоқ екенін тапқан адам. Арамызда диктор, Қазақ радиосының ардагері Бақытжан ағамыз отыр. Бақытжан аға, жаңа сөйлеген кезде байқадым, сізді білеміз. Дауыстарыңыздың өзі Мұқағали ағамен ұқсайтын сияқты. Мұқағали аға менің әкем Жұмәділдің құрдасы. Бір ауылдың тумасы, бір көзді бала жасымда көріп өскенмін. Ал енді Мұқағали ағам сол әкемнің құрдасы болғаннан кейін мен Мұқағали ағамды әкемдей көрдім. Мен ол кісіден көп жақсылық көрдім. Маған өмірлік бағыт бағдар беріп, талай жақсылығын жасап,
Тіпті менің осы Қазақ радиосына диктор болып келуіме себепкер болған Мұқағали аға. Мен ауылда демалыста жүргенімде телефон шалып, мына Қазақ радиосында конкурс өтіп жатыр. Кел қатыс. Ойбай аға, мен Байжан Байыптардың қасына баратындай мен кіммін дегенде, ай сен қатыс. Содан Байжан Байыпқа шәкірт болдым мен. Ай енді сол радиода Байжан Байыптар, мынау Әзімбаева деген дикторлар болды, Асқаровалар. Бәрі Мұқағали аға туралы тек қана жақсы әңгіме айтады. Аузынан тастамайтын. Кейін менен кейін сол Қарасаздан шыққан Еркін Шайшыбеков деген жігіт диктор болды. Сонда Мұқағали ағам қуанып, мынау Алақандай Қарасазда үш бірдей диктор шықты. Қасиетіңнен айлайын Қарасаз деп. Ал енді Мұқағали ағамнан көп жақсылық көрдім деп отырмын ғой. Жаңағы Мұқағали ағам өзі айтады, жазылар естеліктер мен туралы деп. Қаншама 45 жылдан бері қаншама естеліктер жазылды, Құдай біледі енді ол қанша томға болатын. Ал енді осы ел ішінде бір ауызша естеліктер бар. Менің айтайын дегенім сол. Ойбай, мен Мұқағалиға жақсылық жасап едім, мен Мұқағалиді бүйтіп едім, Мұқағалиді сөйтіп едім деген бір сұмдық әңгімелерді айтады. Тыңдап отырсаң, Мұқағалидің маңайына келмеген адамдар. Ал енді соның көйін біреулер айтады. Ойбай, Мұқағалидің есігінен екі адам аттап, төріне төрт кісі шығып көрмеген екен. Ал мен осы Алматыда тұрған үйім Мұқағали ағаның үйіне жақын болды, мына Байсейітова көшесінде тұрдым. Мен сол үйдің дастарханынан талай дәм татқан адаммын. Талай жігіттердің келіп жатқанын көзіммен көрген адаммын. Лашын шешеміздің қолынан талай дәм таттым. Бұл да өсек. Ал енді сұмдық өсектің бірі Мұқағали өлеңдерін сатып жіберген күндер болған екен. Мен Мұқағали ағамның қалың дәптерге жазылған, өлең жазылған төрт дәптерін көзіммен көрдім. Мұнтаздай жазылған, маржандай тізілген жазуы мен бір сызу жоқ. Қай күні жазылды, қай өлең. Соның бәрін белгілеп қойған өлеңін баласындай көрген адам. Ал енді дені сау адам баласын сатпайды ғой. Бұл да өсек. Енді соның көйін жаңа айтақын ағамда шет жағасын айтып кетті. Ел ішінде бір айтылатын бір бұлапыт өлеңдер бар. Адам тыңдауға жиіркенетін өлеңдер. Ой, осы бәдің өлеңдер, осыны Мұқағали жазған екен дейді. Айналайындар-ау, Мұқағали ағам сондай парасатты, сондай терең білімді адам. Күллі қазақты мойындатқан, күллі халықты мойындатқан данышпан адам сондай бәлік сөз айта ма? Деп мен солармен қырылысамын дейді. Ал енді оны шығарып жүрген кім? Кезінде Мұқағали ағамның талантын көрілмеген. Ішін қызғаныштың қызыл иті кемірген бір төмен пасық адамдардың аузынан шыққан сөз сол халыққа тарап кетті. Соны сол сияқты бір төмен ақыл ойы төмен адамдар соны дәреже көріп айтады. Мен айтам, ей айналайын, мынандай ғажайып өлеңдері тұрғанда сол Мұқағалидің бір ғажап өлеңін жаттап алып, сен соны айтсаң, сен үшін сол үлкен бедел болар еді. Неге осыған әуессіңдер? Біздің қолымыз жетпейтін биікке кетті Мұқағалиға. Мұқағалидің ақындығына ешкім кір жұқтыра алмайды. Сол айжанаға айтқан өсегіміз өзіміздің бетімізді былғайды. Бәріміз білеміз ғой, ақындардың табиғатын ия алабұртып, асып, тасып жүреді. Енді ол кісі Қазақ радиосында қызмет етті. Ия, ол кезде кеңес өкіметі кезі цензура деген бар. Сондай өрекпіген, алабұртқан мінез сондай бір цензураға қалай сыюшы еді? Немесе бір қандай да бір жаңа келіспеушіліктер болған кезі болды ма? Енді ол Мұқағали ағамның көп жырларын оқып отырсаңыз, терең ойларын көп адам оға бермейді ғой. Баяғы Қадырдың бір сөзі бар ғой. Өткізу үшін шындықты өтірік қостым аздаған. Енді сондай ақырын сипап өткізіп жіберген көп дүниелерін өреміз жетсе соны түсінуге тырысуымыз керек қой. Бірақ енді соған көбіміздің өреміз жетпейді десе бетінен қалқимыз ғой. Мұқағали ағамның өзі айтады. Мәңгілікке өзіммен ала кеткен менің нәзік жанымдығым түсінер. Біз сол Мұқағалидің атын былғағаннан гөрі соның нәзік жанын түсінуге тырыссақ. Ал енді мен бір өлең оқиын. Қалқам, мен Лермонтов Пушкин демен. Есенимін демедім ешкімге мен. Қазақтың қарөлеңі құдіретім. Онда бір сұмдық сыр бар естілмеген. Жат жерді жастанғанда жазатайым. Қанымен жазды бәлкім ағатайым. Қасиетіңнен қарөлең айналайын. Қазақтың дәл өзіндей қарапайым. Түзу-түзу жыртылған аңыздайын. Аңызыма неге нәр тамызбайын? Қарөлеңі қазақтың қаза болса, қара көзден неге ғана қызбайын? Түзу-түзу тілінген таспадайын.
Kam şöremin taspamdan baska dayın. Kalamasan kamşım davulağ jürgün. Karaş uydun esigin aşpagayın. İzden pazdık meninde bar önerim. Buğdan jasap bidaymen tarih emin. Kazan miyim berinde kaynatadı dara koyup kazaktın karölöngün. Kalay men akımın de baytalamın. Halkımın öz aytkanın kaytaladım. Köpü giygen kazaktın karölöngün. Şekpen jaup özne kaytaramın. Бәрекелді аға, рахмет. Рахмет. Ал енді келесі сауалды Жұлдыз ағамызға, Бақытгүл апайымызға қойсам деп отырмын. Жаңа Айтақын ағамыз айтып кетті ғой, ең бірінші жаңа Мұқағалидің мұрасын көзінің қарашығындай сақтаған Лашын анамыз еді деп, иә. Лашын анамыз сол мұрасын кейін жаңа ұлына, келініне тапсырды, иә, Бақытгүл апай. Қазір осы Мұқағали Мақатаев атындағы қорды сіз басқарып отырсыз. Жұлдыз аға, жалпы Мұқағалидің өлеңдерін қарап отырсақ, балаларына арналған өлеңдері өте көп. Төрт қыз сатып әпердім, төрт балама, шолпаныма, Айбарға деп кете береді. Жалпы осының барлығын қарап отырсақ, ол кісі ерекше бір балажан адам болған сияқты. Сіздерді қалай еркелететін еді? Әкемнен 23 жасымда алдым. Енді әкенің аялы алақанын көріп өстім. Мен жетімдік көрді деуге болмайды маған. Сол әкем жанымда болды, шешем жанымда болды. Ол кісі мына көзі тірісінде өте кірпияз болды. Өз жұмысына деген өзі өте оқыпты болды ол кісі әкеміз. Әрқашанда осы балажанды болды, балажандылығын мен айтып келе жатырмын. Әр жерде осы студияларда халыққа өз шама шарқымша жеткізіп келе жатырмын. Айтақын аға да біледі, өзі көзі тірісінде айтатын, мен қандай ақынмын. Сол сұрақты бұл әкеміз балаларына да қояды. Енді әке бірақ өлеңдері жақсы деп нелеміз, ол кезде жаспыз ғой. Сол өзінің творчествосына деген адалдығы, сенімі, сол бүкіл мына өмірдің қалтарыстарынан, өмірдің мынау ауыртпашылықтарынан ол кісіні алып келді ау деп ойлаймын. Өте сенімді болды. Екінші жағынан ол өзінің өлеңдерін өз халқына жететінін білді. Мені мынау 4 миллион халқым, қазағым өзі білсе болды, маған басқа іштен кейін керек жоқ дейтін. Мен бір фактыны әкем жайлы айта кетейін. Енді ол болған жағдай өткен өз басымнан өткердім. Мен онда екінші курста мекен, үшінші курста мекен зам факультетінде оқып жүрдім. Сонда әкеме сол біздің оқитын жерімізбен мына жазушылар одағы жақын, кей кездер сол әкеме соғып кететінмін. Мына жазушылар одағынан екінші этажға көтеріліп, оңға бұрыласыз. Соның ең түкпіріндегі бөлмеде оңға бұрылсаңыз әкем отырады. Әкемнің жанында бір бер жағына таман бір егдегісі отыр екен. Мен бір рет бір кездер сол бөлмеге кірдім. Сонда әкем тұрып, ана кісі отыр, ана орта жастағы кісі екен. Ал балам, мына атаңмен таныс деді. Бұл атаң балам Кемел Тоқаев деген қазақтың тұңғыш детектив жазатын жазушысы деді. Сонда ғана кісі тұрып, Кемеке, Кемаға, мына балаңыз да осы заң факультетінен оқиды, түбі осы да көк жағалы бір алып шығатын шығар деп мені сол таныстырған есімде. Жастар жағын жақсы көретін. Жастар жағы әкемізге өте үйірсек болатын. Мына мысалы айтқанда, мына Кеңшілік ағамыз өле-өлгенше әкемнің қасында болды, бірге жүрді. Топырлатып сол Рафаэль дейсіз ба, Кеңшілік ағаларымызды дейсіз ба, Иранбек ағаларымыз үйге келетін. Соған ал Лашын, анау қазаныңда ас, мына жүгірмектер келді, менің адъютанттарым келді дейтін. Көже салғызып қояды. Көже салғызып қояды. Көжемен бер балаларға деп. Көже бер балаларға деп. Сонымен сол жағын көріп өстік әкеміздің. Бірде әкеміз үйге бір жігітті алып келді. Мен сендерге нағыз аншының қандай екенін көрсетейін. Міне мынау Абай Байтоғаев деген ағаларың болар. Сол кезде Абай Байтоғаев деген операның аншысы болған екен. Сол үш күн біздің үйде түне қонай жатты. Сол өлең айтты ол кісі, дауысы зор екен. Сол өлеңдерін сол әкеміздің берген тәрбиесін сол кішкене бізде көріп өстік. Балалық шақ болды деп айтуға болады.
кішкентай ғана бір өкінетін нәрсе біздің кенжеміз ана Шолпан ол жастайынан қалды ғой сол кішкене әкеміздің аяулы алақанының жылуы жетпей қалды Шолпанға ал қалғанымыз үшеуімізге жетті деп айтуға болады. Өзіңдей қыздар да жырау Шолпаным сағынғаным ау деп өлең арнаған қызы ғой. Ал осы балаларына арнаған өлеңдері қалай шығатын еді аға? Жалпы өлеңді қалай жазатын еді? Әкеміз бірінші сол анау жазған бір қолы жүріп кеткен бір шабыт келіп бір жақсы бір өлең тудырған сәттерінде анау кабинетінен жайраңдап шығатында ал лашын мына тыңда міне мынандай өлең жаздым деп сол бірінші сыншысы біздің шешеміз болатын. Сол егер түсінбесе сол біздің шешемізге әкеміз өзінің өлеңін оқып көрмейді ғой. Сол шешеміздің көңірінде көкірегінде түйсігі барын біледі. Сондықтан шешемізге оқитын. Сол бірінші сыншысы шешеміз болатын. Сіздерге оқиды одан кейін. Одан біз жанында тұрамыз сол. Әкеміз бен шешеміздің бізді естіп өстік өлеңдерін. Аға, қандай ақыл, ерекше есте қалған қандай бір өнегелі өсиет ерекше есіңізде қалды? Енді ерекше есімде қалған ол кезде мен мына заң саласында істеп жүрдім. Сонда бір айтқаны бар. Жұлдыз, мына сен заң саласында істейсің. Бірінші мынау бүкіл халықпен жұмыс істейтін өте мынау жұмысың қиын. Сондықтан сен мынау арыңды жоғалтпа. Адал бол, сақ бол деп айтып кетті. Рахмет аға. Бақытгүл апай, енді екеуіңіздің араңызды бөлмей келесі сұрақты сізге берсем, Мұқағали атамыздың мұрасын сізге насихаттап, жинақтап жүрсіз. Я сізді бір ерекше, сіз атаңызды көрген жоқсыз. Қай кезде келін болып түстіңіз? Біз жүкей екеміз үйленген кезде атамыз дүниеден озып кеткен екен. Бірақ мен енді атамды көрмесем де, ол кісінің 30 жыл бірге өмір сүрген жаңағы жары Лашын мамамызбен 30 жылдай бірге өмір сүрдік. Атамыздың дүниеден өткеннен кейін Лашын мамамыз 30 жылдай өмір сүрді. Сол 30 жылдың бір минутын деп айтуға болады. Бір минутын ол кісі сол атамыз туралы айтпай отырмайтын. Мынау телеканалдарда болсын, радиодан болсын атамыз туралы бір естеліктер көрсетіп жатса, атамыздың өлеңдеріне шығарып жатқан әндер орындалып жатса, бір керемет сезімге бөленіп көзіне жас алып отырушы еді. Сонда ойлайтынмын, осы араларыңызда сондай бір керемет махаббат болған шығар деп. Шындығында да ол кісілердің арасында бір сондай керемет сезім болған. Енді сондай адуынды ақын, атамыз сияқты ұлт ақыны болған адамның енді жай адамды таңдауы мүмкін емес қой. Енді сондықтан да Лашын мамамыз ол кісінің жаңағы сезіміне тең келетін сондай бір керемет адам болды деп айтсам, артық айтқан болмаймын. Екеулерінің танысқан кездерін әрқашан да еске алып отыратын. Ауылда спектакльдер қойылып тұрушы еді ғой. Сол кісілердің кезінде сол атамыз ол кезде сельсоветтің секретары болып жұмыс істейді екен. Мамамыз ол кезде жас мұғалима, өте әдемі болған. Кейін енді сіздер көрдіңіздер, оны толған кезінде көрдіңіздер. А бірақ сондай талдырмаш келген, шаштары тілерсегінен түсетін ақсарының әдемісі болған екен. Сол Лашын мамамыз екеуінің арасында бір керемет махаббат болған. Сол кезде жаңағы ауылда спектакль қойып, Қоз көрпеш Баян сұлу спектаклін қойған кезде атамыз қозының рөлінде ойнап, ал мамамыз жаңағы Баянның рөлінде ойнаған екен. Сонда кейін енді мамамыз ауырыңқырап, қартайған кезінде кейде бір қыңқыл-сыңқыл болып, ауырып отырым деп қабағы шытылып отырса күлетін. Баян сұлу, күлкіңіз қайда десем, сол кезде сонда бір керемет сәттері естеріне түсетін болу керек. Сонда бір түнеріп отырған адам күлімдеп, сонда бір әдемі кейіпкен үшеді. Есіне түседі ол бәрі. Есіне түседі, соның бәрі ол әлгі. Қанша өмір сүрсе де жас күніндегі жүрек қартаймайды дейді ғой. Сондықтан да енді Лашын мамамыз туралы көп айту керек. Өйткені осындай ұлы ақынның, адуынды ақынның жары болу,
Өзінің айтқаны бар ғой, ақының жарлар деген өлең жазған өлеңі бар өзінің. Сонда да жазып кеткен. Сонымен мамамызға жазған жаңағы «Мен сені сағынғанда» деген өлеңі бар болатын. Сол «Мен сені сағынғанда» деген өлеңді ол мам жаттап алып, осында кездесуге барғанда, жаңа передачаларға барғанда, ылғи сол «Мен сені сағынғанда» деген өлеңді өзі жатқа айтып отырушы еді. Ал енді «Күрсінбеші» деген ең соңғы атамыздың жаңағы ауруханада жатқан кездегі өлеңі де сол лашын мамама арналған өлең. «Мен таң болсам, сен күн болдың жаңатқан, мені қола, сені шойын жаратқан» дейді. Сол бір екі жол өлеңінен ақ көруге болады. Қаншалықты жаңағы біздің мамамыздың шойындай қайратты, сол кісінің қиыншылығына да, ыстығына да жаңағы күйіп, суығына тоңып, барлық жаңағы ауыртпашылығын көтеріп, жанында бірге болғаны. Ол кісі өте керемет ана, аяулы жар. Оның сыртында енді бір жағынан айтсам, сондай ұлы ақынға қызмет жасаған керемет еңбекқор адам деп айту керек. Келін болып түскен кезде қорқып жүрдім. Ол кісі енді былай елдерге жалпаңдап ондай емес, мінезінің өзі мамамызды туған туысқандары апа, тәте, әкпе деп айтпайды. Ол кісіні аға деп айтады екен. Аға? Аға деп айтады екен, өйткені ол кісінің мінезінің өзі ер азаматтың мінезі сияқты. Сондай сабырлы, сондай адам болды. Кейін осы 80-ге жақындаған уақытта мен шақырып ап, айналып кетейін, Бақтай, атымды туратамайтын. Бақтай, енді осы мынау әулеттің барлық ауыртпалығы келіндеріне түсетін сияқты. Дәйтпесе Шолпан бар, Алмагүл бар ғой. Мен осы артында қалған атаңның мұрағатын, мынау есім барда саған өткізіп берейін деп сөйтіп, мама енді Шолпан мен Алмагүл ренжімесін, мүмкін сол Шолпанға берерсіз деп сөйткенде, жоқ, мен енді саған сенім артамын деп сол барлық мұрағатын жинаған терген дүниелерінің бәрін газеттің қиындыларына шейін соның бәрін маған бір жеті отырып өткізіп берді. Бұл енді анамыздың аманаты. Ал енді атамызға келетін болсақ, енді келін ретінде мен ол кісіге қызмет жасай алмадым. Бірақ әрбір адамның тағдыры Алла шешеді дейді ғой. Бұл енді маған Алланың артқан үлкен нығметі деп қабылдаймын. Көп адамдар біз республикалық, халықаралық мынау байқауларда отырған кезде көбі айтады, сіздің қандай атағыңыз бар деп. Енді анау хабарлаған кезде атақтарды айту керек қой. Мен айтам, менің ешкімде жоқ атағым бар. Ол Мұқаңның келіні деген атағым деймін да. Шындығында да бұл енді Алланың маған артқан нығметі. Сондықтан да енді атаның алдындағы көз тірісінде көрсете алмаған қызметті қазір жасап жатырмын. Аллаға шүкір. Міне 15 жыл болды халықаралық қоғамдық ақын атында қорды құрдық. Осы 15 жылдан бері осы қор жұмыс істеп келе жатыр. Бұл қазір енді міне 90 жылдыққа арнайы осы 10 томдық кітабын дайындап жатырмыз. Түркі тіліндегі, 7 тілдегі тағы да кітаптарын шығарғалы жатырмыз. Бұл енді біздің атамыздың атындағы қор ішінде үлкен бедел. Сондықтан да бұл үшін әрине біз қуанамыз. Бәрекелді Бақытгүл апай, сіздерге көп рахмет. Сіздердің отбасыларыңызға бүкіл қазақ елі тілекші деп ойлаймын. Сондықтан өсе беріңіздер, өркендей беріңіздер. Біздің арамызда ақын Мұхтархан ағамыз отыр, және журналист Елеусіз ағаларымыз отыр. Келесі сөз кезегін сіздерге берсек. Мен Мұқағали ағаның немере інісі боламын туыстық жағынан. Мына Жұлдыз ағамыз, бәріміз кішкентай бала кезіміз бір аулада өскен, ойнап, шыбық мініп, бірге шапқылап, балыққа барып, су кешіп, қара суды атқылап ойнап жүрген бала шағымыз, бірге өткен жандарымыз. Атамекен поэмасының жазардың алдында сонау Шәркөденің басында Кеңбұлақтың етегінде Сартөбенің шоқысына шығып ойланып отырған кезеңдерін өтіп көз алдымда сол кезде жаңағы кішігірім ауыл арасындағы ағайындарға осындай менің інім келді деп масаттанып мақтанып менің әкем ел жұртқа көкпар беріп кішігірім той істеген
kezde esimde elim köşe. Sol toyda menin Muqagali ağa ağızıma tükürüp edi. Mınau bu balan aqın boladı dep. Endi onun olga sol bir ağız sözü mümkün mağa menin koltuğuma kanat bitirdim ma men soğusunun jok seniminden çıkuğum gerek degen niyet aldım ba men ışkanday oku orum tırgen jok bırak aqın bop çıktım. Men tırışılığında bir ölüng okumaptım Muqagali ağamın aldında. Öytkene men o kızda ol ölüngdürümdü kürsetüge yoluşuydum onu. Jüreksin etin yediniz? Ya, jüreksin en ba. Özünüz kuva bolğun sonday bir kızıqtı oqiqa var mı ağa? Oksu, janağı, men bir ağa uzayın ben eteyim. Men pionerge ötpey kalgam. Mek 3-4 yılısımdan misaret etenin sabahında jürüp men koydağ uyumge ketip, menin akem koysu bolğun. Sonda koydağ uyumge ketip kalan kezde, okuşlar pionerge ötkiz verip de, men gana kalıp koypim bülü klasta. Sondan bir günü Muqagali ağa Tokaş Berdiyarov как раз көктөм ай. Сонда Tokaş Berdiyarov дерти үйгө келип конок болуп жатыр экен. Мен мектептен келсем, ол киши үйдө экен. Сонан ана мен өзү тынымсыз да болуп алдым. Ана Бисаратетен менин класс жетекчим. Сол киши биледи. Сонан кичкене бала кезимизде сол тынымсыз да болгон. Ана аягына чалынсып кечкене ары жүрсө да бери жүрсө да агадан калмайм го. Чырайлан жанынан чыкпайм. Сонда bir sorap menen ey balam sen özü pioner köttün ba dep. Çünkü jok dep birinci ret kılmış istegen adam sıyaqtı. Pioner kötpey qan özüm maŋlayma bir başqa bir ne sıyaqtı bop. Soyga jok ötpedim dep. Ne kötpey qaldın dey. Jok barlıq balalar ötti emes pe senin jasındağı dep. Men ündeme aytıwır bilmeymin de ötpey qaldım dey. Soy akan ide kalıstın bar mı qatya dey. Bar qoy desem әкес қалсың деп қалсыта алып тап мойныма. Ертең арте, ой, бұны апайлар көрсе ұрсады ғой маған. Ертең қалай барам мен мектепке десем, ертең арте өзім апарам деп писалатты тесіңізде бар ма сол? Ертең кеп писалатты деп айтады. Мына бала, міне мен өз қолыммен қалсықты байлап бердім. Мына бала бүгіннен бастап пионер деді. Сонда мен не деген мақта деп менің көңілімде бір үлкен не қалады да? Печатленеміз болса. Сондай бір әсер. Менің мұғаліміме келіп бірден солай деп айтқаны сонда сондай бір әсер сонда қалды. Кейін мен оны мен туған күн деген бір үлкен естелік поэма жаздым. Сол поэмада жазып ол кітап болып шығып кетті. Елеусіз аға, келесі сауал сізге. Сізде Мұқағалидың өмірін көп зерттедіңіз, біраз еңбектендіңіз. Сізде ол кісіні көзін көрдіңіз. Мұқағали аға да кішкене кезімізден көріп өстік. Анау қазір қарасаздың ар жағында ескі қарасаз деген болған. Сонда тұрды. Үйдің арасы да жақын болды. Бірақ біз оқушы болдық жас кезде, көп мән бермедік. Ал кейін 70-ші жылы менің әкеммен Сықапар деген ағамыз қайтыс болды. Сол кезде үйге кеп ол кісі Құран оқып еді. Жаңа Айтақан аға Жақыпжан ағалар айтып кетті ғой. Менің әкем молда кісі еді. Ол кісі сондай діни сауатты, кейін ауданның, Нарынқол ауданының алғашқы имамы болған, мына Алматы мешітіне тіркелген заңды сондай адам еді. Сол кісінің алдында Құран оқығанын көріп едім. Сол есімде қалыпты. Жаңа аға айтып кетті ғой, сатпаймын, сатқаны мен дінімді. Мен өлмейтін, өшпейтұғын күнім білем, таппайтын күнде өтінім, түнде өтінім мұсылман Мұхаммедтің үмбетімін деп. Мен осыған бір куә болған едім. Сонда жаңағы Құранды әлгі тәжуид қағидасы дейді ғой, соған келтіріп оқығанда әкеміз еріксіз бас деп отырды. Ал енді кеткеннен кейін қандай қайдан үйреніп алған Мұқағали мына Құранды соншама сауатты әуезді оқиды екен деді. Ол кісі енді бір жағы диктор болды, екінші жағынан ақын, даусы да керемет адам еді. Міне сол дауыс менің құлағымда қалыпты. Бала болсақ та мен енді 15 жас дедім. Әкемнен біраз уағыз тыңдағандарын көріп едім. Ал енді қазір ойлап отырсам, ол кезде діни тақырыпта жаңа Айтақан аға айтты ғой, діни тақырыпта жазған ақындар сирек, жоқтың қасы. Міне ол қалай жазды деп ойласақ, сол кезде Құран қазақшаға аударылмаған. Мынау орыстың Крашков, Саблукова, Сонгойн, Парохова деген
adamlar İslam tanışları, orışça kaldırgan Kur'an'da. Mine osudan karap, osunu zirttigin eken Mukhagari ağamız. Al osudan gel, ol ölüm jazuu üçin dini kakırıpta, oğan da jana negiz gerek koy, bilim gerek. Mine osunu kereng zirttep, derdelep barıp jazgan eken. Rahmet ağa, sizler siyaqta Mukhagari atamızdın közün körgen jaqındar bar kezde, ol da esterikter əlde jazıla beret. Бүгүнгө айткан аңгемелериңиз үчүн көп рахмет. Жаңа кабарыбыздын басында айтып кеттик, Мукагали агабыздын рухтас иниси келип отур дедик. Бактага, сиз Мукагали агабызга поэма арнадыңыз. Бир нече жаңа циклды өлеңдер жаздыңыз. Неликтен ага? Мукагали көкөм түсүмө үч рет кирген. Менин 9 жашымда, 13 жашымда sol tüsümdü apam joorup bir günü mektepten kesem ja 7 şelpek pişirip avuldagı kempir şaldar jinip alıp kudayı tamak berip atır eken. Apana ne toy desem ay Mukhagali atan kelip sağan koldap ruh berip atır eken kasiyeti sağan konayın dep jür. O kezde men ölöng jazbaytımın. Ән aytatınım bar. Apamning şargan ölöngderin jattap aytıp jürgen kezim. Mukhagali de arina okuyımız. Sol jeti şelpek salıp, Kur'an okutup, ülken kişilerin batasını alıp sebepkere bolgan. Odan kiyin men Mukhagali'di öte kadimgi Kur'an kitap sıyaktastamay okuytun boldum. Odan kiyin jaa akındığım, men jazıp oyangan jok akındığım. Aytısta oyanıp kettim. Men Mamıtkan Kudaybergenov deyitin ustazım. Sol jıldarı bir 13-14 jasımızda Oraz Aldosovsun bekemiz birge çıktık koy. Sonda Narınkol men avdan bizdin adı Yuğur Audanından akın çıkı gerek. Biz mektepte akın yok. Bak sen ən aytasın, şeşen akın, tübünde akındık var. Aytısasın dedi. Oy bay, kaytıp aytısam. Sodan jağı, dayındık, zagatovk. Son apamının aytkan ölöngderin, kurastırgandarın jazıp aldım bir 16 şumak. Bölüp bölüp aytısam, aytıp bitirerim jart sağıtta dedi. Jattap alğam. Söyütüp, en birinci ret sahınağa çıkan kezde, halkı görüp ımtık kalın. Tügel jattağın, pır ret üşük bitti. Jok. Assalamu alaikum, halkım menin degen ötürügü bolatın, onun da jok. Ağzıma söz süspeydi. Süytip ayağa sıfırlap, el dürülügün kezde bir tığına aşılgan arıq sıyaqtı burkuratıkta gettik. Süytip ana kasımda ağın aytadı, oy, sen suru salmayım deyip, men aldağın ekesin koy, deydi oy. Süytip sol okuşlar arasında ötken aytısta bir şorun alğan. Sonun kiyen, bir aydan kiyen audandık aytıs, oblıstık aytıs, oraz ekemiz oblıstık aytısta 9 ret finalda aytıs kamız. Сүйтіп бір ақымды қонып, одан кейін мен жаза бастадым. Бір сөзден ой туып отыр. Мұхтар хан ағаның мойнына галстук байлайтынның өзі бір ерекше қасиет қой. Тегін адам ол ырымдамайды ешкім. Мұқағали ағамыздың Ғабит Мүсіреповтен алған алтын қаламын ардақтайтыны соншалық құрметтейтіні, қасиет тұтатыны соншалық көрініп тұрады. Сол сияқты ол алтын қаламның мынау дәстүр сабақтастығы деген бір жалғасы. Мұхтар хан ағама галстук байлау. Одан кейін ана Еркін Бітанов бауыры Еркін ағамызбен Алтынгүл Тәтембекеу қуанып, дүниеге Ерлан келді деген кезде, перзентханадан шығып, үйінде апамыз енді келіп отыр екен. Мұқағали мен Еркін ағамыз кіріп келген кезде, Мұқаң қалтасынан ана көрімдік кештеңе болмаған ғой. Сүйіскенде мойнындағы галстугым аяғына байлап кетті Ерланның. Сонда Еркін ағам айтады, мына аяғына мойнындағы галстугын тағып кеткен Ерланым қандай болды, көрдің бе деп отыратын. Марқұм. Одан кейін Мұқағали көкеміздің кәдімгі қалт орамалы, бет орамалы дейміз ғой. Сол орамалын Ұлықбек Есдәулетовке берген, өз аузынан естігім. Сол сияқты бұл қасиет қонған адамның ғана қолынан келетін дүние. Мықты сыншы бұл кісі. Өзінен артынан ерген талай ақын жастарға өзінің пікірін жазып, және ол жай пікір емес, сын пікір. Одан кейін күнделіктерінің өзін қарап отырсаңыз, бір әулиенің сол заманды болжағыш, әр күнделігінде түрткен сөзі ортасына әдебиетке қоғамға деген сын көзқарасын білдіру. Сол арқылы сол уақыттың біз тамырын басып тақылдап сөйлей аламыз. Ол да бір үлкен қасиет. Жаңағы Бақшан ағам айтпақшы, ол дикторлығының ерекшелігі, ол дауысының ерекшелігі. Сондықтан бұл кісінің басына Құдай үйіп төгіп сондай қасиетті бере салған. Мұқағалидың жанын мен былай түсінемін. Монолог ретінде жазылған бір шумақ, екі шумақ дүние. Ешкімнің де болмасын дауы бүгін, тауда тудым, тауды өстім, таулымын. Анау асқар шыңдардың, шығандардың бірге туған інісі, бауырымын.
Дош жылатып көргөм жок, жау жаралап куйундатып киргем жок. Дауга борап, канатымды кагамын көккө умтулуп, тагатымды табамын тауга карап. Таласпаймын, талпынып дара шыңга, ар ким калсын өзүнүн багасын да, заманалар даулу соккан кезде турсам болду таулардын арасында. Мен 21-ші ғасыр ұрпақтарының құрдасымын, одан кейінгі ұрпақтың туысымын деп жазып кеткен Ағиға ақынның болжамы ақиқатқа айналғалы қашан. Я Мұқағали мәңгілік. Біз бүгінгі хабарымызда Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған «Сәби болғым келеді» әнмен түйіндегенді жөн көріп отырмыз. Сәулелі сәттеріміз көп болсын. Амандықта жүздесейік. Болғым келмейді қанатым бар, қанатым бар күмістен жаратылған. Сәби болғым келеді, сәби болғым. Бұл өмірден хабарсыз жаңа туған, сәби болғым келеді, сәби болғым. Бұл өмірден хабарсыз жаңа туған. Отта болғым келмейді, жылуым бар. Жылуым бар керексе жылыныңдар. Әлдей болғым келеді, әлдей болғым. Күн сәулесі ойнаған тұлымымдай. Әлдей болғым келеді, әлдей болғым. Күн сәулесі ойнаған тұлымымдай. Қанаттанып өмірге ұшарымдай, кесілмесе бәрібір тұсауымда. Сәби болғым келеді, сәби болғым. Сәби жоқ ананың құшағында. Сәби болғым келеді, сәби болғым. Сәби жоқ ананың құшағындай. Тар бесігім кең жақан тарылмаған, біреуге бар біреуге табылмаған. Сәби болғым келеді, сәби болғым. Ана сүті аузынан арылмаған. Сәби болғым келеді, сәби болғым. Ана сүті аузынан